Қайырлы күн! Менің есімім Жанат Мүкесінқызы Өтебалиева. Жамбыл облысы, Жуалы ауданының тұрғынымын. Санива компаниясына 2020 жылдың қараша айында денсаулығыма байланысты келдім. Маған ең бірінші ақпарат берген қазіргі өзімнің жоғарғы тәлімгерім Баян ханым. Баян ханымнан ақпаратты алғаннан кейін мен осы Санива компаниясының өнімдерін пайдалана бастадым, өте жақсы нәтиже алдым. Және Баян ханымнан мен арман қарай осы компанияда жұмыс істеу арқылы үлкен бизнес құруға болатынын естідім. Біржан мырзаның өткізген сабақтарына және Маржан ханымның ұйымдастыруымен өткізген лайфтайм және Біржан мырзаның өткізген тайм менеджмент сабақтарына қатысу арқылы мен бұл компанияның қыр сырын үйрендім. 2021 жылдың желтоқсан айында мен консультант статусын жаптым. Ол кезде менің командам болған жоқ. Арада 10 ай өткеннен кейін менде команда пайда бола бастады. Сол 10 айдың ішінде мен менеджер дәрежесін жаптым. Және осы мүмкіндікті пайдалана отырып, мен өзімнің жоғарғы спонсорларым Маржан ханымға, Құралай ханымға және тікелей өзімнің спонсорым Баян ханымға және өзімнің командама алғысым шексіз. Егер де менің командам осылай маған қолдау көрсетпесе, жоғарғы спонсорларым маған көмек көрсетпесе, мен бұл дәрежеге жетпеген болар едім. Сондықтан Санива компаниясы отандық компания, өнімдерінің бәрі 100% табиғи. Барлық қазақстандықтарды осы компанияда жұмыс істеуге, өзіміздің отанымыздың экономикасын көтеруге және өзіміздің табиғи өнімдеріміз арқылы емделуге шақырамын.